Жаңа Қазақстан, әділетті қоғам, адал ұрпақ, халқының тыңдайтын билік, экономикасы дамыған, бай қуатты, бақытты ел. Ертеңгі болашақ, бүгінгі жастар. Жаңа Қазақстан жалынды отты жастардан құралады. Алғашқы кезекте жастардың білімді болуы ескерілуі тиіс. Ахмет Байтұрсынұлы халықтың түзелуінің кілті жастарда екендігін, сондықтан олардың қалай тәрбиелену, қалай оқытылуына басты назар аудару керектігін айтып кеткен болады. Жаңа Қазақстан жаңа саяси жолға қадам басты. Бұл Қазақстанның экономикасының одан әрі дамуын аңғартады. Бұл жолда жаңа Қазақстанды құратын жастар біз не бере аламыз? Дәл қазір мен Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінен дәл осы сұрақтар бойынша жауап іздеп келдім. Жаңа Қазақстанды құраушы зияткер мектептің дарынды жастарынан жаңа Қазақстанды қалай дамытуға болатындығын сұрап көрерік. Жаңа Қазақстанды қалай дамытамыз? Болашақ жастардың қолында демекші, қазір көп мәнді, көп тиімді жастарға беру қажет деген ойдамын. Соған мен өзім дәлел бола аламын. Яғни менің қазіргі басты мақсатым ол шетелге оқуға шығып келу. Шетелдегі барлық тәжірибені осы Қазақстанға келіп, Қазақстанда жаңа бизнестің жаңа модулін құру. Яғни мен оған қазір өз стартапым бойынша дәлел келтіре аламын. Яғни менің стартапым қазіргі ол әлеуметтік жағынан, экология жағынан және де 3D дизайн жағынан 3 модульді қамтып отыр. Яғни біздің стартап бойынша қазіргі жасөспірімдер өздерінің осы принтермен, 3D принтерлермен жұмыс жасау арқылы өздерін 3D дизайнер ретінде қалыптастыру болып табылады. Яғни осыларды біз жаңа жастарды келетқан 12-15 жастағы балаларды 3D дизайнға үйрету арқылы біз оларды уже жасөспірімді кезеңінен бастап жаңағы 3D дизайнер ретінде қарап шығарамыз. Сонымен қатар олар осындай жаңа заттар жасау арқылы, соларды сатып үйрену арқылы олар мектеп бітірген кезде өздеріне қандай да бір табыс көзі болады. Сонымен қатар олар жаңағы экономикада бір пайдасын тигізе өтеді. Жаңа Қазақстанды қалай елестетесің? Ең алдымен менің ойымша жаңа Қазақстан ол экономикасы дамыған және де сыртқы саясаты көп векторлы болады. Яғни экономикасы дамыған дегеніміз қазіргі уақытта Қазақстанның нақты стратегиясы бар. Қазақстан 2050 стратегиясы. Бұл тұста Қазақстан экономикасы дамыған 30 елдің қатарына кіру керек. Менің ойымша болашақта Қазақстан экономикасы дамыған 30 елдің қатарына кіреді. Яғни тек қана шикізатты ғана өндіріп қоймай, өндірістік саланы жан-жақты дамыта алады деп ойлаймын. Сонымен қатар ішкі және сыртқы саясаты тұрақты болуы тиіс. Қазіргі уақытта болып жатқан проблемалардың барлығы жойылып, мемлекет пен халықтың арасында мызғыма сенім орнайды деп ойлаймын. Жаңа Қазақстанға өзгерудің басты алғышарты қандай деп ойлайсың? Менің ойымша Қазақстанның өзгеруінің басты алғышарты ол мемлекет пен халық арасындағы интеракцияның жақсаруы. Яғни еститін мемлекет моделін дамыту Қазақстанды кемел келешекке жетелейтін кілт болып табылады, яғни алғы шарт. Мемлекет халықтың мұқтажын ести отыра, оның сұранысын ести отыра қанағаттандыра алуы бізді болашаққа жетелеп, дамудың даңғыл жолына түсіріп, дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылуымызға өз жәрдемін береді деген ойдамын. Сонымен қатар, мемлекет пен халық бұл бір-біріне тығыз байланысты екі егіз ұғым десек болады. Аталған егіз ұғымдардың қазіргі әлемде жаһандану заманында өз ара гармонияда болуы бұл біздің бәсекелестік қабілеттерімізді дамыта отырып әлемдік аренада Қазақстанды бейбіт, дипломатиялық әрі дамушы мемлекет ретінде қарастыруға мүмкіндік береді. Мен дамыған Қазақстанда туризм саласының өркендегенін қалаймын. Себебі осы салада Қазақстанның потенциалы өте жоғары. Яғни Қазақстан туризмді өзінің табыс көзіне айландыру қажет. Яғни көптеген ескерткіштерімізді қайтадан жандандыру арқылы Қазақстан елімізге көптеген туристерді тарта алады. Жаңа Қазақстан жемқорлықсыз Қазақстан болу керек. Жемқорлыққа өз септігін тигізетін тек қана билік тізгеніндегі өз қара басын қамын ойлайтын тұрғылар ғана емес. Сонымен қатар өзін бір мәселеден құтқарып қалуға тырысқан қарапайым халықта жатады. Сол себепті жемқорлықтан түбегейлі бас тарту үшін бар жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, пара беруден, пара алудан халық түбегейлі бас тарту қажет. Конструктивті және прогрессивті ойлауды қолдап, және проблемалар нақты
сияқты шешу жолдарын қарастыру арқылы ғана Қазақстан жаңа эраға көше алады. Сонымен жаңа Қазақстанды құраушы жастардың бір тобы осылай дейді. Ел болашағы жастар демекші, жастарға артар үмітіміз зор. Жаңа Қазақстанды бірге құрайық.